Армысыздар, құрметті көрермен, ұлттық арнада ораза қабыл болсын. Бүгін қадір түні болғандықтан біз бүгінгі тақырыпты қадір түнінің қасиеті деп алдық. Құрметті көрермен, тікелей эфирге төменде көрсетілген нөмірге хабарласып, өздеріңіздің мазалаған сұрақтарыңызды қоюға болады. Сонымен бүгінгі студиямыздың қонағы Қазақстан мұсылмандар діни басқармасы, діни білім және кадр даярлау бөлімінің меңгерушісі Смайыл Сейітбеков. Қош келдіңіз студиямызға, Смайыл мырза, ораза қабыл болсын. Енді тақырып қадір түні жайлы, жалпы жан-жақты айтуға тырысайық. Қадір сөзінің мағынасын біз өзіміз жақсы білеміз. Десек те, мына Құранда да қадір деген сүре бар екен. Жалпы осы сүренің мағынасы жайында айтып өтсеңіз, осыдан бастасақ. Бисмиллахиррахманиррахим. Әуелі сөзім бастамасан алдын барша отандастарымызды, бауырларымызды қасиетті Рамазан айымен тағы да бір құттықтап өткім келеді. Алла Тағала тұтқан оразаларыңыз қабыл етсін. Бүгінгі қадір түні баршамызға мүбарак болсын дегім келеді. Құран кәрімде Алла Тағала қадір дейтін сүрені түсірген пайғамбарымызға. Бұл сүре өзі қысқадан нұсқа. Сонда бұл жерде Алла Тағала пайғамбарымызға түсіргіміз былай дейді. Ин астауз билла инна анзалнаху фи лайлатил қадр ва ма адрака ма лайлатул қадр. Лайлатул қадр хайрун мин алфи шахр. Таназзалул малаикату вар-руху фиха биизни раббихим мин кулли амрин салам хия хатта матлаил фаджр дейді. Яғни осы қысқа ғана сүреде Алла Тағала осы қадір сүресінің аты қадір. Инна анзалнаху фи лайлатил қадр дейді. Яғни біз Құранды қадір түнінде түсірдік дейді. Яғни ардақты пайғамбарымызға түскен осы қазір біз оқып жүрген Құранымыз бар, осыны Алла Тағала қадір түнінде түсірген лауқ махфузға. Сонда пайғамбарымызға Алла Тағала сұрақ қойып отыр. Ва ма адрака ма лайлатул қадр. Сен осы лайлатул қадрды қадір түні дегенді сен білесің бе дейді ғой. Бұл не деген сөз деп тұр ғой. Сөйтіп те Алла Тағала қайтып өз жауап береді. Лайлатул қадр хайрун мин алфи шахр дейді. Қадір түні бұл мың айдан да қайырлы дейді. Таназзалул малаикату вар-руху фиха биизни раббихим. Яғни бұл түні бүкіл періштелер және Жәбірайіл періште жер бетіне түседі. Яғни оларға таңға дейін осы жер бетінде түсу бұйырылады. Сондықтан да бұл қадір сүресінде осы қадір түніне қатысты Алла Тағала бізге қысқада нұсқада мағлұмат беріп отыр. Бұл жердегі айтылған мәселе, яғни қадір түні бұл мың айдан да артық дейді. Яғни демек бұл айдың ішіндегі осы 12 айдың ішіндегі Рамазан айы қасиетті болған болса, сонда күндердің султаны бұл қадір түні. Өйткені бұған Алла Тағала Құранда осы аят арқылы, осы сүре арқылы мұсылмандарға сүйінші хабар беріп, және де өзге бізден алдыңғы өтіп кеткен басқа дін өкілдері дейміз ғой, Иса пайғамбардың, Мұса пайғамбардың, басқа да пайғамбарлардың үмметтеріне нәсіп болмаған осы түнді бізге бергендігін осы Құраннан біз жақсы білеміз. Рахмет, түсінікті. Енді мынау жалпы қадір түні нақты қай күнге келетіні белгісіз, нақты ешкім оны ашып айтпаған деп жатады. Мысалы биыл осы Рамазан айының неліктен 26-сынан 27-сіне қараған түні қадір түні деп белгіленді. Жалпы қалай анықталады, қалай бұны белгілейсіздер? Енді ардақты пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам қадір түніне қатысты қай түні деген кезде былай деп бізге мағлұмат берген. Рамазан айының соңғы 10 түні, соңғы 10 түні ішінде тақ түндерді қадір түні деп іздеңдер дейді. Яғни 21-ші түн, 23-ші түн, 25-ші түн, 27-ші түн, 29-ші түн демек, Рамазан айының соңғы 5 күні, яғни бұл тақ күндерді айтқан. Бірақ пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам тікелей оны айтуға ниеттенген кезінде айтады, мен сендерге айтуға келе жатыр едім дейді. Бірақ дейді, сендердің араларында мына екі адамның жаңағы айқайы ерегісі дейді. Менің дейді, сол сендерге айтқым келген нәрсені, яғни ұмытуыма себеп болды дейді. Сөйтіп пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам бұл тікелей уақытын айтпайды, бірақ соңғы тақ күндеріңіздің ішінде іздеңдер дейді. Дегенмен пайғамбардың тәлімін алған, пайғамбар саллаллаху алейхи уассаламның қасында болған, бірге жүрген, соңғы дәмнешін қасында болып сахаба деген ардақты атқа ие болған ұлы тұлғалар бар. Сол ұлы тұлғалар қадір түнінің уақытына қатысты бірнешеуі 26-сынан 27-сіне қараған түн деген мағлұматты берген. Соның біреуі Абдулла ибн Аббас радиаллаху анху, соның біреуі Абдулла ибн Масхуд. Абдулла ибн Масхуд айтады радиаллаху анху, қадір түні 26-сынан 27-сіне қараған түн деп білеміз, бірақ мұны дейді адамдарға біз әдейі айтпадық. Өйткені адамдар жаңағы жалқаулық танытып тек сол бір түнге ғана аса мән беріп кете ме деген бізде бір қорқыныш болды деген алады. Ал енді Абдулла ибн Аббас радиаллаху анху айтады, бұл қадір түні дейді Рамазан айының 26-сынан 27-сіне қараған түніне сәйкес келетінің айғағы дейді. Пайғамбарымыз хадисіне сүйенеді, екінші айғағы дейді. Осы қадір сүресі бар емес пе дейді. Сол қадір сүресін тәпсірлегенде былай дейді. Қараңызшы, өзі қысқа ғана сүреде
İnne enzelnahu fi laylatil kadr. Bir rivayet edilip durum. Ve ma adraka ma laylatil kadr. İkincisi. Yani sen kadrın ne ekenini bilesin mi deyip durum. Üçüncüsü. Laylatil kadr min laylatil kadr hayr min alf şehr deyip. Üçüncüsünde. Kadr tünü degen bul 1000 aydan da artık tün go deydi. Sonda özü kısqa gana sürede kadr tünü deyitin 3 ret qaytalandı deydi. Sonda bul endi ğalım kisi go. Kadr Laylatul Kadr den arab tilindeki sözdü ärpten sanaydı. Ärpten sanagan kезде 9 ärp çıqat. Laylatul Kadr den söz 9 ärp çıqat. Endi 3 ret qaytalandı. Sürede 3 ret. İnne enzelnahu fi Laylatul Kadr ve ma adraka ma Laylatul Kadr. Laylatul Kadr hayrun min alf şehr. Demek 3 ret Üçke göbitçe 9'lu dedi. 27'si bulat dedi. Yani so Abdullah ibn Abbas radıyallahu anh sahaba Kadır tını sol 26'sından 27'sine Karagan tını boladı, osu bolat degen pikirde aytat. Sodan jer betindeki Müslümanın basım köpçülügende Kadır tının Ramazan ayın 26'sından 27'sine Karagan tın dep kütüp. Arine sol biyılgı jılı bugünkü künge säykesi otırım. Biz endi bugün 27'nci sәуірде тұрмыз, bırak biz шатастырмауымыз керек. 26-шы Рамазанның күні бұл. Өйткені біз сәуірдің 2-ші күні бастадық оразамызды. Бүгін 27-сі болса, демек 26 күн болды оразаны ұстап атқанымызда, ертең 27-ші күн. Демек, бүгін осы 26-сынан 27-сіне қараған түн деп, бүкіл мұсылман баласы осы 14 ғасыр бойы осылай күтіп келген болса, иншалла Алла біздің ниетімізді, тілегімізді кері қайтармайды деген үміттеміз. Өйткені бүкіл мұсылман осы түні Қадір түнді біледі екен. Rahmet edin, kürmetli görmeyen biz eski salamız. Bugün 20-20'da ұлттық арнада Қадір түніне байланысты арнайы шығарылым болады. Біздің тілшілер Әзірет Сұлтан мешітінен тікелей эфирге шығады. Бізбен бірге болыңыздар. Енді Смайылымызда мынау мың айдан да қайырлы түн Қадір түні деп жатамыз ғой. Жалпы Қадір түнінің өзге түндерден қандай артықшылықтары айырмашылығы бар? Енді бұл түннің артықшылығы тағы да сол пайғамбарымыздың тәлімін алған сахабалардан жеткен хадистерге сүйенетін болсақ, бұл түні дейді келесі жылғы Қадір түніне дейінгі бір жылдық болатын жағдайдың барлығының тағдыры жазылады. Қашан жаңбыр жауады, қашан кім қайтыс болады, кім дүниеге келеді, немесе кім қажылыққа барады, жаңбыр, қар, табиғаттағы оқиғалардың барлығы осы бір түннің ішінде тағдыры жазылады. Сондықтан Қадір деген сөздің түпкісі Қазақта тағдыр дейміз ғой, пешене жан тағдыр. Сол мы Қадір сөзінен шығады тағдыр деген сөз. Яғни бұл бір жылдық тағдырымыз жазылатын түн. Сондықтан да бұл бір жылдық тағдырымыз жазылатын түн болса, біз Алла Тағаладан не сұраймыз? Яғни әрбір отандасымыз сұрамын, не сұраймыз біз? Алла Тағаладан біз бірінші өміріміздің жақсы болғанын сұраймыз, біз Алладан кешірім сұраймыз, біз Алладан мейірім шапағат сұраймыз. Сол бір жылдың ішіндегі болатын заттарымыздың біздің пайдамыз үшін жақсы болғанын сұраймыз. Сондықтан да бұл Қадір түнінің бір ерекшелігі. Әрине бұлның бір тағы бір ерекшелігі, бұл түндегі жасалған құлшылық, дұға, тілек, қандай да бір игі істер болса, мың ай бойы жасалған адамның сауабынан пара-пар тіпті одан да артық болады. Яғни өзіңіз ойлаңыз, мың ай бойы адам, яғни 83 жыл бойы адам күндізін ораза, түнін құлшылық пен намаз өткізген болса, ешкімнің ала жібін аттамай, сондай бір иманды да ибалы өткізген болса 83 жыл. Сонда сол 83 жыл соның өміріндегі сауапты Алла осы бір түнде нәсіп етеді мұсылман баласына. Яғни сонымен ерекше бұл. Неге? Өйткені бұрынғы өткен қауымның адамдары ұзақ өмір сүрген. Мысалы Нұх пайғамбар 950 жыл өмір сүрген. Енді ұзақ өмір сүрген сайын ол жақсылықты көп жасауы мүмкін, игілікті көп жасауы мүмкін. Ал бірақ біздің ғұмырымыз қысқа. Біз 100 жасқа жетпейміз. Өте аз, сирек жететіндеріміз. Бірақ біз сол қысқа ғұмырда ұзақ өмір сүрген адамдардың қол жеткізген сауабына осындай түндер арқылы біз Алланың нәсіп ететін сол сауаптарына қол жеткізеді екенбіз. Ерекшелік осында. Иә, рахмет. Бізге қазір хабарласқан көрерменіміз бар екен. Сұрағын тыңдап алсақ, саламатсыз ба? Сізді тыңдап тұрмыз. Сәлеметсіз бе? Аха, сұрағыңызды қоя беріңіз. Мен сұрағым, мен осы бір себептермен ораза ұстаған жоқ едім. Соған бүгін ниет қылып, Қадір түнінде ұйықтамасам ба деп отыр едім. Оған қасындағылар айтады, сізге болмайды, сіз ораза ұстамадыңыз ғой. Қабыл болмайды деген дейді да, соған қапа болып отырмын. Жақсы, түсінікті сұрағыңыз. Рахмет. Енді бұл көп жағдайда сұралатын сұрақтардың бірі. Мысалы айтады, намаз оқымасаң ораза ұстамайсың. Ол саған қабыл болмайды деген сияқты. Жоқ, ондай нәрсе жоқ. Мұсылман баласы болғандықтан ол қандай жағдай болмасын, Қадір түнінде Алладан тілесе, тілегі қабыл болады.
Бул намаз окуй ма, окумай ма, ораза устады ма, устамады ма, алда кандай бир жагдайда болмасын, ул мусулман болгон үчүн Аллаханын жайып, Алладан тилесе болот. Өйткени онун савабы бөлөк, оразанын савабы бөлөк, намаздын савабы бөлөк. Яны бул түндө таңга чейин, энди өзү таңга дейин дегенде окум өзү 3-4 сааттык убакыт. Көп көп жагдайда биз шатастырабыз. Неге? Казыр биздин түнүбүз аса бир узак эмес. Айталык, мисалы, Нур-Султан каласы боюнча. Түнкү саат 12'den сәресин вакытка убакта 4'те. Сонда 4 саат таңга дейин деп атайын десе 4 саат. Ал энди башка жерде бәле болсун, дәл болсундай. Сондуктан да осы бир 4 саат убакыт, онун биз тагы жарты сааттын сәресин келтиребиз. Сонда бизде 3,5 саат калат. Яны кыска бир убакытта Аллага kim bolsa da Müslüman bolgan bolsa boldu Allah'dan tilesin, Allah'dan surasın, jalbarınsın, mangdayın sajdege tegisin, Kudayga kulşuluğun jasasın. Yani Allah'dan ne surasa surasın. Allah Taala bul tünün savabını mahrum etpeydi inşallah. Tüsünüktü. Endi jalpı mınanday surak bar. Ülkündür jalpı bırın bala kezimizde Kadır tününde jalpı aspan aşık bolat dep öz türlü söz айтып жататын. Жалпы осы қадір түнінің нақты бір белгілері бар ма? Болса қандай? Иә, ардақты пайғамбарымыздың хадистеріне сүйенетін болса, қадір түнінің белгісі болады. Ол түні дейді, ыстық та болмайды, суық та болмайды дейді. Ол түннің таңында күн шығады, бірақ оның шуағы қатты болмайды дейді. Және де бұл сондай бір ашық түнде болады дейді. Ай жарық болады дейді пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям. Яғни бұның жағы белгілерін атаған. Әрине енді кейде кейбір жерлерге сәйкес келмей қалуы мүмкін. Өйткені енді жер шарының бәрі бір мезетте бірдей болып тұра алмайды ғой. Мысалы полярный жер бар, жаңағы экваторға жақын жерлер бар. Арада сәл-сәл ол ойнауы мүмкін кейбір нәрсесі. Бірақ уақыт айырмашылығына байланысты. Бірақ ардақты пайғамбарымыз айтқан бұл түн ыстық та болмайды, суық та болмайды. Жаңағы ай жарық болады, ай жарық болады, сонан кейін бар күн шығады, бірақ күннің шуағы жаңағыдай нұры қатты болмайды дейді. Яғни осындай белгілерінен қарауымызға болады екен. Жақсы, енді жаңағы уақытын айттыңыз ғой, жаңа 12 мен Нұрсұлтанның уақыты бойынша сағат 4 деген секілді. Енді ең жиі қойылатын сұрақтарының бірі мынау қадір түнін қалай қарсы алу керек деген өте жиі қойылады, осы мәселе көтеріледі. Бұрындары енді біз есімізде жаңағы көршілер болсын, туған туысқандар, өзіміздің үйдегі үлкендер мынау дастархан жайып, есік терезені ашып күтіп отыратын таңға дейін жаңағы қадір ата келеді дейтін енді түрлі әңгімелер бар. Жалпы қадір түнінде қандай амал жасау керек, қалай қарсы алу керек, осыны дұрыстап түсіндіріп берсеңіз. Енді бірінші кезекте мына нәрсені біз дұрыс түсінуіміз керек. Жаңа мен Құранда аятты оқып бердім ғой, тәназзалул мәләикату вар-руху фиха бизни роббихим мин кулли амрин салам дейді. Яғни осы түні бүкіл періштелер және де Жәбірайіл періште Алланың рұқсатымен жер бетіне түсе таңға дейін болады дейді. Демек, жер бетінде бүкіл періште түседі. Яғни соншалықты періштелердің көптігі де жердегі қиыршық тас секілді саны көп болады дейді. Енді біз тас санай алмаймыз ғой. Енді бабаларымыз да бұны ертеректе білді. Періште келетін үй, әрбір періште келеді үйімізге. Былайша айтқан кездегі жер бетінде, яғни мыңдаған дейміз бе, миллиардтаған дейміз бе, періште санын атай алмаймыз. Сол кезде біз қолымызды жайып, Алла Тағалаға дұға етуіміз керек. Яғни терезені ашып қой, есікті ашып қой деген бұл деген мағына қадір ата келеді деген сөз емес. Бұл періште келетін жерлер, періште келетін жер. Сондықтан да сол періште таңға шейін келетін болса, демек бұл түнде жасалатын бірінші амалымыз Аллаханымыз жайып Алладан тілек тілеу. Яғни бірінші өткен күнәміздің кешіруін Алладан сұрау. Екіншіден болашағымыз үшін келесі бір жылға дейін біздің тағдырымызда не болатынын біз білмейміз, бірақ Алладан соның жақсылығын тілеу. Содан кейін барып маңдайымызды сәждеге тигізу. Ең болмаса бір екі рәкат намаз оқитындай бір мүмкіндік табу. Құран оқи алсақ Құран оқуымыз керек. Құран оқи алмасақ онда біз тәсбіх тартуымыз керек. Яғни әрбір қазақ біледі тәсбіхтің не екендігін. 33 рет субханалла, 33 рет альхамдулилля, 33 рет аллаху акбар дегенде тәсбіхін тартсын. Қанша қайырып тартады, тартсын. Алланы зікір етсін дейді. Ең болмаса оны да істей алмаса Құранды қойсын да Құран оқыған адамды тыңдасын дейді. Яғни оның бәрі сауап. Яғни 3 сағаттың ішінде көп нәрсе істеуге болатын секілді. Көп интернетті қосып қойыпты. Қосып қойсын да бәрін тыңдасын. Егер де болатын болса ең абзалы намаз оқу керек. Қолын жайып Алладан дұға тілеу керек қой. Өткені үшін, болашағы үшін Алладан сұрау керек. Яғни осылай өткізген абзал болады. Сымай мырза, қазір жалғастырамыз. Бізге хабарласқан тағы көрермен бар екен. Сұрағын тыңдап алайық. Саламатсыз ба? Сізді тыңдап отырмыз. Сұрағыңызды қоя беріңіз. Мен сұрағым не? Былтыр мысалы жыл сайын мысалы Рамазан айы да мына қадір күнінде өзгеріп отырады. Сол неге мысалы қадір түні мысалы жыл бойы бір күнге ғана келмейді? Соны білейін деп едім. Түсінікті, рахмет.
Жақсы, аға, жақсы рахмет. Бұны былай деп түсініңіз аға. Біз қазір кезде Григориан күнтізбесімен жүреміз. Григориан күнтізбесі бойынша бір жылда 365 күн бар. Яғни қаңтар, ақпан, сәуір есептегенде 365 күн бар. Ал мұсылмандық бойынша ай аспандағы аймен жүреді. Аспандағы ай толады, ай туады ғой. Сонда ол қамари дейді, ай күнтізбесі. Ай күнтізбесі бойынша бір жылда 355 күн бар. Ал енді Григорианды біз қолданған қазіргі бүкіл әлем қолданып жүрінде 365 күн бар. Сонда біз 10 күн, 11 күн жыл сайын ол айырмашылық болады. Ай күнтізбесінде 355 күн, күн күнтізбесінде 365 күн. Демек 10 күн, кейде 11 күн артқа қарай біз жылжып отырамыз. Өйткені айда ол 10 күндей айырмашылық болғандықтан жыл сайын Рамазанымыз артқа кетіп отырады, Құрбан айтымыз артқа кетіп отырады, Қадір түнімізді сол айға байланысты артқа кетіп отырады. Мысалы, аспандағы айға қараймыз. Қазақ атам айға қарап ай жаңарды деп отырады мысалы. Ай туса айға сәлем береді мысалы. Ай туды, айды мынауса мына өлер ай екен, ертең табиғат мынандай болуы мүмкін деп мысалы бабаларым сол аймен есептеп отырған. Ал енді қазіргі кезде бүкіл әлем Григорианмен есептейді. Яғни Григориан күнтізбесі белгілі. 12 айды шығарамыз, әрқайсында 30 немесе 31 күн бар. Ал ай күнтізбесі бойынша 29 күн, 6 айында 29 күн, 6 айында 30 күнмен бітеді. 31 күн деген жоқ. Ал биылғы жыл мысалы Рамазан 30 күнге бітті. Алдыңғы жылдарда байқасаңыздар 5-6 жыл қатарынан 29 күнмен бітіп отырды. Яғни бұл айға байланысты. Біздің қолымыздан ештеңе келмейді. Сондықтан мұсылманның күнтізбесінде Рамазан айы, Рамазан және де ораза содан кейін барып қажылық дейміз. Бұның барлығы ай күнтізбесі бойынша шешіледі. Тағы да хабарласқан көрерменіміз бар екен. Сұрағын тыңдайық. Саламатсыз ба? Эфирдесіз, тыңдап отырмыз. Алло, саламатсыз ба? Орада қабыл болсын. Талдықорған қаласынан хабарласып отырмын. Талдықорған қаласында Қадір түнінің уақыты қаншадан қаншаға дейін өтеді? Жаңа Астананы айттыңыздар. Басқа қалаларда қай уақытта? Енді түсіндім апа, енді Талдықорғанның кестесіне қарамаған екен. Енді мүмкіншілігіңіз болса, қолыңызда телефон болса, сол жерден Талдықорған қаласының намаз кестесіне шыға келеді. Енді қазір мүмкіншілік мол заман ғой. Қазір мен енді ол қалаларды мен атай алмаймын, себебі әрқайсының өз айырмашылығы бар. Мына солтүстікке қарай кеткен сайын түн қысқарады, оңтүстікке қарай кеткен сайын былай жатындағы түн мен күн бір біріне сәйкес келіп отырады. Сондықтан оны бір қара жібермесеңіз апа, менің қазір мүмкіншілігімді жауап беретін. Иә, оған мүмкіндік бар деп ойлаймыз. Енді жаңа Қадір түнін қалай қарсы алу керек деген мәселеде мынандай сұрақ болды көрермен тарапынан. Жалпы Қадір түнін мешітте қарсы алған дұрыс па, әлде үйде ма дейді. Үйде болса жаңағы туған туысқанмен, жақындармен көп болып қарсы алу керек па, әлде жеке жалғыз адам жаңағы дұға етіп шығу керек па дейді таңға дейін. Не дейсіз? Енді қайда болмасақ та бір Алла. Қай жерге барып қолымыз жайсақ та бір Аллаға жаямыз. Сондықтан да мешіт пен үйдің арасында айырмашылық жоқ. Әрине мешітке келіп намаз оқиын, көпшілікпен бірге дұға етейін, көпшіліктің арасында Құдайдың үйінде отырайын деген болса, мешітке келгені абзалдау болады. Ал енді әйел кісілердің мысалы өзінің үйінде, тасада өзінің үйінде отырған абзал. Көпшілік болып жиналып отыру ол шарт емес. Керісінше ондай жағдайда әңгіме дүкен басқа арнаға кетіп қалады. Яғни ол 10 адам отырған жерде міндетті түрде ой бөлінеді. Ой бөлінеді, дүниелік әңгіме айтылады, яки болмаса жаңағыдай саяси әңгіме айтылып кетеді. Ал енді өзі бір қысқа бір уақыт, қысқа бір уақытта оңаша Құдайға қолыңызды жайып, Алламенен оңаша қалған жақсы ғой. Яғни бір бөлмеде өзіңіз жайнамазыңызды жайып, оңаша, яғни адам оңаша қалған кезде Аллаға мұңын шаға алады. Алладан тілейтін тілей алады. Ал көпшілікпен отырған кезде оны айта алмайды. Ал мешіттің ішінде де оңаша бола аласыз, өйткені әркім өзімен өзі құлшылықта отырады. Енді көп жағдайда біз, мен имам болғаннан кейін, мешіттің айналасында отырады. Мысалы әңгіме, дүкен, немесе жаңағыдай сусын ішіп отырады. Әйтеуір таңға шейін уақыт өтсе болды, сағатына қарап отырады. Мәселе таңға шейін уақыт өткізу емес қой. Ең болмаса қолды жайып сұрайық та Құдайдан. Яғни жаратқанда не тілейсіз? Тілегеніңізді оңаша тұрып осы түнде сұрамасаңыз қашан сұрайсыз? Сондықтан да айырмашылық жоқ. Үй болсын, мешіт болсын. Намаз оқитындар үшін көпшілік мұны оқса мешітке келсе болады, болмаса оңашада Алламенен өзін тілдескені абзал болады. Енді мынау да бір маңызды сұрақтардың бірі деп ойлаймын. Жалпы осы түнде Қадір түнінде қандай дұғалар оқылу керек? Бұған қатысты Айша анамыз, яғни пайғамбарымыздың жұбайы радиаллаһу анха бірде пайғамбарымыздан сұрайды. Е Алланың елшісі, мен дейді бір түнге сәйкессем, бұл түнді Қадір түнді білетін болсам, мен не істейін? Алладан қалай дұға жазсам болады дейді ғой. Сонда пайғамбарымыз айтқан екен, егер сен бір түнді Қадір түнді білетін болсаң, онда былай деп дұға ет дейді. Қысқа да, нұсқа да дұға. О Алла,
sen keşirimdisin, keşirgende jaksı köresin, menin ötken künelerimi keşire gör de baytiydi o. Kaytala baytam. O Allah, sen keşirimdisin, keşirgende jaksı köresin, menin ötken künelerimi keşire gör de baytiydi o. Yani bugün Kadir Tünü, Allah hanımız jay, Allah'dan ötken künemizden keşire üçün Allah'dan tilek. Osu duğa, kısqadan nusqa. Осы дұғаны қазақша айтуға болады ма? Қазақша айта берсін. Мен қазақша айтып отырмын ғой. Өйткені бүкіл тілді Алла жаратты. Яғни жер бетінде 5000 тіл болған болса, 5000 тілін бәрін Алла жаратты. Қай тілде мінажат жасаймын дейді, рұқсат. Бірақ намазды тек араб тілінде оқиды. Құран тілімен оқиды. Дұғаны қазақ тілінде өз әрі. Дұғаны қазақ тілінде, орыс тілінде, кез келген тілде жасауға болады. Жақсы, енді Қадір кеш түнінде жалпы жасалатын амалдардың сауабы қандай болмақ? Енді Қадір түнінде жасалатын амалдың сауабы өте көп. Алла айтып отыр ғой. Мың айдан да артық деп тұр. Мың ай бойы сіз садақа беріп келсеңіз, дейік мысалы, осы түнде берген садақаңыз сонша садақа, сондай бір сауапқа ие болады. Мың ай бойы құлшылық жасап келген болсаңыз, осы түнде жасасаңыз, сонда мың айлық, яғни 83 жыл бір адамның ғұмырындай сауапты Алла сізге бере салады. Яғни сауабында шек жоқ. 83 жылдық сауапты, енді біздің түсінікті, ұғынықты тілмен айтқан кезде, адам мысалы болады ғой, мысалы төтесінен бір қазына тауып алған секілді ғой. Яғни бере салады Алла Тағала. Сондықтан да бұның артықшылығы өте көп. Тек пайғамбарымыз ескертіп айтады, бұл түннен ғапыл қалмасын дейді. Ғапыл қалатындардан обал ғой дейді ғой. Ғапылдық деген түсінеміз ғой. Яғни бейғамдық, ұйықтай салу, ештеңе мән бермей жата салу, бұл түнде не болыпты, бұның не айырмашылығы бар дегендей, немқұрайлылықтанды, бұл адамды ғапылдық дейді. Осындай ғапылдықтан біз сақтанайық. Енді Алла Тағала келесі жылға шейін ғұмыр бере ме, бермей ме? Біз білмейміз. Келесі жылға шейін бармыз ба, деніміз сау бола ма, оны да білмейміз. Ең болмаса Алладан осы мүмкіндікті пайдаланып сұрайық та, тілейік та. Түсінікті, бізге тағы хабарласқан көрерменіміз бар екен, сұрағын тыңдап алайық. Саламатсыз ба, эфирдесіз. Тыңдап отырмыз сізді. Алло. Иә, сұрағыңызды қоя беріңіз. Мен Өскемен қаласынан хабарласып тұрмын. Сәлеметсіздер. Менің қояйын деген сұрағым, бүгінгі түні қандай намаз оқуға болады? Тарауық намазы ма, әлде тахажуд оқу керек пе? Рахмет сұрағыңызға. Енді бірінші кезекте біз тарауық намазын оқимыз. Ол құптан намазының уақытында тарауықты оқимыз апа. Екінші тарауық біткеннен кейін түнгі уақытымыз басталады. Ол кезде біз тахаджуд намазын оқиық қолымыздан келсе, шамамыз келсе тәсбих намазын оқиық, шамамыз келсе тағы да нәпіл намаздарымызды оқиық, шамамыз келіп жатса алдын қаза болған намаздарымызды оқиық. Өйткені пенде болғаннан кейін намаз қазаға қалады. Яғни мысалы ұйықтап қалу болады, немесе айтайық жасымыз 50-ге келді, намазға бастағанда 5 жыл болды, немесе 10 жыл болды. Одан алдыңғы өміріміздегі намаздарымыз бар ғой, ол біздің мойнымызда қарызымыз. Яғни сондайларда қандай мүмкіншілік болады, соларды оқуға болады. Яғни шектеу жоқ. Жақсы, біз уақыт аяқталып қапты, соңғы сұрақты қойып жіберейін. Жиі келетін сұрақтардың бірі пітір садағасы туралы сұрақтар. Жалпы осы пітір садағасын Қадір түніне дейін берген дұрыс па, әлде одан кейін берген дұрыс па деген сұрақ бар. Осыған не дейсіз? Пітір садақасы, бұл енді Рамазан айында берілетін жан садақасы дейміз ғой. Бұл енді Рамазан айы басталғаннан бастап, ораза айтқа дейін, яғни айт таңғы сағат айтайық, мысалы 7-де оқылатын болса, сол уақытқа шейін беріп үлгеру керек. Қадір түніне дейін немесе Қадір түнінен кейін деген ереже жоқ. Осы Рамазан 30-ның ішінде беріп біту керек болады. Ол жаңағы еңбектегенім баладан еңкейген кәріге шейін әрбір мұсылманға берілуі міндет. Сондықтан да енді әрине бұл түнде береміз десе бергені жақсы, бұл түнде садақа қып басқа да берсе ол енді еселеп жазылады. Сондықтан да ықтиярында, бірақ дәл осы күні беру керек деген қағида жоқ. Жақсы, онда Смайыл мырза студиямызға келіп Қадір түнінің қасиеті туралы маңызды ақпаратпен бөліскеніңізге сізге алғыс айтамыз. Құрметті көрермен, ал бізде еске саламыз, бүгін 23:20-да Қадір түніне байланысты ұлттық арнада арнайы шығарылым болады. Біздің тілшілер Әзірет Сұлтан мешітінен тікелей эфирге шығады. Ұлттық арнамен бірге болыңыздар.